денсаулық сақтау министрлігінің арнайы бұйрығы бар. Бұйрығының ішінде белгіліктер емделуге қолданатын аурудың түрлері бар. Иә, соны сұрап отырмын. Перечень дейді ғой. Қазақша тізбе бар, иә, тізімі бар. Белгіліктер тізімге сүйене отырып, осы тізіммен арнайы комиссия құрылады. Сол комиссия арқылы дәрігерлер, шетелдік дәрігерлер болсын, біздің дәрігерлер болсын, соны қарастырып, бір шешімін шығарады. Егер де осы переченьге жататын ауру сырқаулардың несі қағаз жүзінде көрсетілетін болса адамда, иә, сол арқылы осы өтінішпен бірзықыдан зейнетақы жинақтарын төлемдерін белгіліктер аурудың ем алу үшін қолданады. Ол тізім өзгермейді. Ол тізім өзгермейді. Ал шетелде емделгісі келетін болса бересіз бе? Шетелде емделгісі болса, ол жаңағы белгіліктер дәрігерлердің комиссия құрылады дейді ғой. Белгіліктер дәрігерлердің комиссиясы арқылы сол шешімді нақты шешеді. Ал бірақ та осылай мына шетелде ем алуға болады, мынау шетелде болмайды, Қазақстанда болады, болмайды деп біз нақты айта алмаймыз. Ал емделудің операторы кім? Әлде ол тікелей, мысалы, Тұрғын үй жинақ банкі отбасыға аударатын банкке, сол секілді. Емделудің операторы отбасы банк.